Әр азамат үшін отан алдындағы әскери борышын өтеу абыройлы міндет. 22 әскери бөлімінің 163 сарбазы ант қабылдады. Салтанатты шараға куә болған тілшіміз тарқатады. Оқу пункті сол. Сапқа дейін. Біз. Темірдей тәртіп, абыройлы міндет пен патриоттық рух. Павлодар қаласында еліміздің әр аймағынан жиналған жас сарбаздар әскери ант қабылдады. Бір ай бойы әскери оқу-жаттығу сабақтарынан өткен жауынгерлер бір жылдық борышты абыроймен атқаруға қадам басты. Әрбір сарбаз үшін ол өте есте қаларлық ерекше күн. Бұл күн тек қана әскери өмірін емес, жалпына азаматтық өмірінде бір есте қалатындай ерекше күн. Бөлімге Қазақстанның түпкір-түпкірінен келген Жетісу облысы, Алматы облысы, Абай облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Астана, Алматы қалаларынан әскери қызметшілер келген. Әскерилер Павлодар қаласының ішкі тәртібіне атсалысатын болады. Сарбаздар қатарында болашағын әскери қызметте көретін азаматтар да бар. Павлодар қаласы бізге басында келген суық болды. Біз Атырау қаласына келдік. Атырау бұл жағына барған жылы. Бұлақ суық. Мен армияға өз отан алдында борышымды өтеу үшін келдім. Біріншіден, екіншіден осы жақта қызметте қалсын ба деймін, контрактім 6 айдан кейін. Наурыз айынан жас сарбаздар үшін теориялық тәжірибелік сабақтар басталады. Олар дала лагеріне аттанып, онда 5 күндік жауынгерлік дайындықтан өтеді. Салтанатты шараға сарбаздардың ата-аналары мен туған-туыстары жиналды. Мөлдір Сағидолла, Айбек Хазиз, Ертіс Ақпарат.